алматыда дизель жетіспей жатыр жүргізушілердің айтуынша жанармай бекеттері оны тек талонмен беруде ал кейбірінде солярка мүлдем жоқ бұған дизельге сұраныстың артуы себеп дейді мамандар айтуларынша қазір ел бойынша күзгі егін жинау науқаны жүріп жатыр сондықтан мұндай шектеулер бір екі апта сақталады кейін жетіспеушілік болмайды деп сендіріп отыр қалада солярканың 8 9 күндік қоры бар ал сарапшылар болса енді нұрсұлтан ақтөбе орал қарағанды қалаларында да тапшылық болуы мүмкін деп болжап отыр бұған дейін тараз бен шымкент жүргізушілер дизель таппай қалған еді тапшылықтан баға 300 жүз теңгеге дейін шарықтап жүргізушілер ұзын сонар кезекте тұрған болатын